Сізді жаман дегеннің өзі жаман. Авторы Санжар Ғұлама. Өлеңді оқыған Қанат Айтөбей. Болмасыншы жұрт айтқан сөзін алаң, сізді жаман дегеннің өзі жаман. Білемін ғой, жазықсыз жанға ұрған ұзақ уақыт ұмытпас кезін адам. Басқаларға қадірсіз жан шығарсыз, бір асылдың боласыз көзі маған. Мен де болғам құрбаны жамандардың, күніңізді бұл сәттік сезін алам. Өмір атты майданда менің дағы кездерім көп мұңайған, не жылаған. Дақ түспесін құрметті марыңызға, мен қуанам өмірде барыңызға. Бұл безбүйрек қоғамға дауа бар ма, мұң арттырған жазықсыз жаныңызға? Арзымайтын жандардың арзан сөзі құр бекерге тимесін шамыңызға. Жігеріңіз құм болып, соған бола суға бекер кетпесін салыңызда. Бір Алла деп басыңыз алға қадам, әрбір атқан шүкір деп таңыңызға.